Андай машинка ремонтқа келіпті де. Енді барлықтарыңызға бір көрсетіп кетейін дегенім. Несі кеткен? Қазір көреміз. Бұл жан дейді. Наған кезде мына зигзаг айналмай жатыр дейді де. Қосылмайды. Мынау асыл жүрмейді дейді де мынау. Ары бері жүрмейді дейді. Мынары ауыспайды дейді. Мынаның шақтары бір біріне ауыспайды дейді. Ауыстырамадым дейді. Соны қазір көреміз. Істеп тұр. Істеп тұр ғой. Мынау. Мынаусы сынып кеткен екен ғой. Мынау ауыспайды деп қояды. Ең оңай жұмыс екен ғой. Қазір енді оны сығайды. Қазір болған енді ең жақсы вариант бар. Егер осында сынып қалатын болса, қазір менде бар оның клейі. Сонда клей жақсаңыздар болады қазақ күлім. Міне мынандай клей бар, бұл темірге арналған да негізі. Бірақ бұндайдың бір жақсы жері любой қандай неге пластмасқа да темірге де бірақ темірді нержавейка анау мынау солардың бәріне сталь бар, металл бар, алюмин бар, чугун бар, мед бар, латун, бронза дейді. Мына жерде орысшасы жазып тұр. Бәрі де қолдануға болады осы заттарда. Міне осы анау екеуліктен қарағанда осы мықтырек келеді да. Мынандай екеулік болады бұлар. Как шприц сияқты ғой. Мынау спирт сияқты алынады негізі. Мынау бір біріне қосылу керек та. Мынау как спирт сияқты бүйтіп бассаң сол кезде шығады да бір бірін. Қазір соны аламыз. Мынаусын алып тастаймыз қазір, өйткені бұл арға шығып кетпеу үшін алып қойған да. Міне қазір басын кесу керек енді. Енді оны кесеміз. Ойбой, мына жағы басылмай тұр енді. Міне мынандай болады да. Мына қазір толық ағып бітсін, араластырамыз. Міне сол себептен көп не ағып кетті. Былай былай жүріп тұр да, бірақ ауыстыра алмайсың. Сол себепті мынау себепті сындырып алған да. Мынау сынып қалған. Сол сынып қалған себептен негізі бұны басқасын сатып алып қойсаңыз да болады негізінде. Немесе неше қандай түрлері бар, соны істетсеңіз де болады. Осыны осылай оң жағына жіппен байлап қойып қойсаңыз да болады. Бірақ жіппен байлап қойып, бірақ мынамен істеген жаңағы көрсеткендей мынамен өте мықты болады. Болса мына үйлеріңізде тұрған болсын, әйел кісілерге байланысты. Егер ерлеріңіз болмай қалған жағдайда, енді сапарға, жол сапарына немесе коммунирға кетіп қалған жағдайда істеп жатқан нәрсеңізден тоқтай қалмайсыз да. Міне осындай сынып қалған болса немесе басқа нәрселер болса ашсаңыздар белгілі. Егер осындай сынып қалған жерлер болса және мынандай клей болмаса да, міне жандегі мынау клей болмаса да, мынандай клейлерін жанде көрсеттім ғой, сол клей болмаса да сіздер кәдімгі қарапайым мынандай жіптерді аласыз, тігіп жатқан жібіңізді аласыз, осылай орап байлап ары қарай жұмысыңызды сете берсеңіз болады. Ең жақсы тәсіл осы негізі. Күтіп атпайсыз да осылай істеп ары қарай қолдана берсеңіз болады. Оның мастерге апарып немесе менікі мынандай жүрмей қалды деп жүрмейсіз да, өзіңіз осылай аласыз. Міне осылай қолдана берсеңіз де болады негізі. Ал егер яғни кейбір
көп кет шыдайды енді. Мысалы мына сатып алайын десеңіз, бұны сататын жерлерде жоқ та. Тау қиын да бұл. Мен сол себептен мынандай клейді жапсырып қойған абзал керек болады. Қатынасында майыспайды, сынбайды да енді ол. Енді бұны саламыз. О, машаллах, мұны осылай сете берсеңіздер болды. Көрдіңіздер ме? Ешқандай қиындық жоқ. Және ой, шығу да проблема болады енді. Шықпайды ма? Мұны осылай, мұны қандай не керек істесеңіздер болады. Үйлеріңізде ешкім болмай, яғни командир көрсе, онда кетіп қалған жағдайда немесе өзіңіз тігіп алсаңыз, сен тезсіз заказыңыз келіп қалды, тапсырысыңыз, сол тапсырысты бітіру керек. Мұны сондай жағдайда, мұны осындай жерлеріңіз сынып қалған жағдайда, негізі көп қой причиналарыңыз. Ішіндегі астындағы жағдайда нелер болып қалуы мүмкін. Тігетін жері самай қалуы мүмкін. Нағыман кезде ең несі мынау ғой. Осы бос болып қалуы мүмкін да. Бос болып қалу мына жерде қазір нормальный тұр. Түскен кезде түспеу керек та оңайлықпен. Сол кезде жақсы тігеді. Жіптерді салған кездерде солай сала бересіздер. Міне енді көргендеріңізді мен ауыстырып, қазір мына жеріндегідей енді ауыстырамыз қазір. Көреміз. Мұны бір қалыпты бір жерде тігеді. Нерде бар екен? Бірі, екісі, үші, төрті, бес, алты, жеті, сегіз. Сегіз. Одан кейін барып тоғыз. 18 жағдайда тіге алады екен бұл. Қандай машина? Toyota деген машина. Мен сол себептен оның енді 18. 18-ге дейін. Мені көрсін, қалай тігіп жатқан, мына сияқты кетті. Мұны осылай сіздерді істеп алсаңыздар болады жәндегі нәрсемен. Немесе жәндегі клей болмаған жағдайда жіппен орайсыздар тіге бересіздер. Мұны одан кейін мұндайды металынан алып келді. Керек емес деп жатқан ау деймісің, өткізіп жүрген ғой. Мұны сол себептен бұны істеуге тырысамыз. Істен шыққан сияқты да. Канал тіркемесін тіркеп қойыңыздар. Алдымызда бұдан да қызықты әрі пайдалы сөйлемдер болады. И осыны қалай жүндегенімді көресіздер. Осылай.